Сәлем, менің атым Мика. Жаңадан қосылғандарға арналған Atomy-дің маркетинг жоспары. Бірінші бөлім. Ең бірінші бинарлы құрылымның не екендігін түсініп алайық. Atomy-дің әр қатысушысының асына екі адам тіркеледі. Сол жақ тармағына және оң жақ тармағына. Мысалы, Анна мен Вася. Анна мен Васяның асына екі адам тіркеледі. Солай шексі жағаса береді. Atomy-дің бинарлы құрылымында ешқандай шектеу жоқ. Сондықтан сіздің құрылымыңыз өсе береді. Сонымен сізде сол жақ және оң жақ тармақ пайда болады. Сол жақ тармақтағы барлық партнерлардың суммасы сол жақ тармақ деп аталады. Ал оң жақ тармақтағы оң жақ тармақ деп аталады. Осы сөздерді үйрене беріңіздер, көп кездесетін болады. Әрі қарай бізде мынандай сайтына слайд бар. Мұнда көп сөздер мен сандар бар. Бірден түсіну қиын әрине, бірақ ақырындап түсінетін боласыздар. Енді PV, Point Value, немесе балдармен танысайық. Мысалы, Хемохимді алайық. Хемохим Ресей сайтында 6000 рубль тұрады. Хемохимнің әр қорабына 50000 балл беріледі. Әр тауардың бағасы мен оған берілетін балдар әр қалай болады. Енді қандай PV немесе балдар болады, сонымен танысайық. Жеке PV және топтық балдар болады. Жеке PV-ді әр қатысушы өзі жинайды және ол ешқашан күймейді, жинала береді. Топтық PV дегеніміз ол сіздің құрылымыңыздың айналымы. Сол жақ және оң жақтағы топтық PV жеке-жеке бөлек саналады. Сіздің құрылымыңыздағы әр қатысушының алған әр заттарынан сізге бал түсіп отырады. Мысалы, сол жақ тармағыңыздан біреу Хемохимді сатып алды. Сіздің топтық балыңыз 50000 PV болды. Тағы біреу Хемохимді алса, 100000 PV. Тағы біреу алса, 150000 бал жиналады. Оң жақ тармақтан тағы біреу Хемохимді сатып алса, оң жағыңызда 50000 PV болады. Бірақ сізде жеке PV болмаса, яғни 0 болса, сіз топтық PV жинай алмайсыз. Мұндай жағдайда сол және оң тармағыңыздағы балдар нөлге айналады. Өйткені сізде дистрибьюторлық деңгей жоқ. Дистрибьюторлық деңгей дегеніміз не? Енді соны қарастырайық. Сауда өкілі – торговый представитель. Дегеніміз кім? Сауда өкілі – дистрибьютордың бірінші деңгейі. Atomy-да сауда өкілі болу үшін 10000 немесе оданда көп жеке PV болу қажет. Жеке аккаунтыңызда 10000 немесе оданда жоғары PV болғанда, сіз сауда өкіліне айналасыз. Қанша уақытта болатыныңыз маңызды емес. Бұл $20 шамасындағы шығын. Бұл топтық PV жинау үшін керекті сома. Осыдан бастап сіз Atomy-да ақша таба бастайсыз. 10000 PV сондайлық көп емес. Суретке қайта қарайық. Мысалы, осы дүйсенбіде сол жақ тармақта 3 адам Хемохимді сатып алды делік. Оң жақта 1 адам Хемохимді сатып алды делік, және сіз 1 қорап Хемохимді сатып алдыңыз делік. Сіздегі жеке PV 50000 балға тең болады. Сонымен сіз сауда өкілі боласыз. Яғни сізге топтық PV жинала бастайды. Топтық PV бинарлық адам жасалғанға дейін жинала береді. Бинарлық адам жасалмаса, яғни жабылмаса, сіздің топтық PV балдарыңыз келесі күнге аударылады немесе ауысады. Бинарлық адам дегеніміз не? Бинарлық адамды жабу дегеніміз не? Atomy-да 7 түрлі бинарлық адам және 8 түрлі сыйақы бар. Сыйақының 8 классы бұл ең аз төленетін түрі. Бұл сыйақыны алу үшін сауда өкілі болу керек. Ол үшін бинарлық адамды жабу керек. Оны жабу үшін әр тармақта
300 мың PV болу керек. Сонда сіз 5 өсіргіш аласыз. Өсіргіш множитель дегеніміз не? Өсіргішке кейінірек ораламыз. Қазір 300 мың PV-ді бинарлық адамды қарастырайық. Бұл не екен? Мысалы, сіз бинарлық адамды жабу үшін сіздің сол жақ тармағыңызда 300 мың аса PV бал болу керек, оң жағыңызда да солай 300 мың бал айналында болу керек. Егер бинарлық адам жабылмаса, сіздің топтық балдарыңыз келесі күнге өтеді. Бинарлық адамды жексенбі күннен басқа барлық күнде жабуға болады. Сонымен, дүйсенбі делік, сіз сауда өкілісіз. Сізде 50 мың жеке бал бар делік. Сол жағыңызда 150 мың бал, ол жағыңызда 50 мың бал бар. Көріп отырғаныңыздай, бинарлық адам жабу талабы орындалмады. Сондықтан сіз топтық балдарды сейсенбіге аударасыз. Сейсенбі күні мысалы, сол жақтармақта 3 адам хемохимді сатып алса, 300 мың бал жиналады. Ал оң жақтармақта 1 адам хемохимді сатып алса, 100 мың бал жиналады. Қарап отырғаныңыздай, сол жақтармақта бинарлық адам шабуға бал жетеді, ал оң жақтармақта бал жетпейді. Сондықтан бинарлық адам жабылмайды. Сонымен сіздің топтық балыңыз сәрсенбіге аударылады. Сәрсенбіде не болады? Сәрсенбіде сол жағыңызда 300 мың бал тұрады, оң жақта 100 мың бал тұрады. Оң жақ тармақтан бір адамдар 4 хемохимді сатып алса, 300 мың топтық бал жиналады. Сонымен сізде сол жақта да, оң жақта да 300 мың бал болады. Яғни сіз бинарлық адамды жабаста $20 аласыз. Ал келесі күні бейсенбі. Сіздің топтық балдарыңыз нөлге айналады. Келесі бинарлық адамды жабу үшін қайтадан бал жинай бастайсыз. Енді агентті қарастырайық. Агент болу үшін өзіңізде 300 мың PV немесе одан да көп жеке PV бал болу қажет. Агент болудың басқа да жолы бар, оны кейін қарастырамыз. Агент дистрибьюторлық екінші деңгейі. Агенттің сауда өкілінен айырмашылығы қандай? Ең басты айырмашылығы агент 300 мың балды бинарлық адамға сауда өкілінен 3 есе көп ақша алады. Өсіргіш множитель дегеніміз не? Өсіргіш $4 тең келеді. Сонымен 300 мың балдық бинарлық адамға сауда өкілі 5 өсіргіш алады. Яғни 5-ті 4-ке көбейтеміз, сонда $20 аласыз. Ал агент дәл сонда бинарлық адаммен айналымға 15 өсіргіш алады, яғни $60. Агент болу жақсырақ емес пе? Сонымен 300 мың балды қайдан аламыз? Бұл 6 қорап хемохим, яғни 6 қорап хемохим 36 мың рубльге немесе $506 немесе 215 мың теңгеге тең. Әр тауарға берілетін балдар саны да әртүрлі. Біз түсіндіруге ыңғайлырақ болу үшін хемохимді мысалға алып отырмыз. Сонымен, сізге агент болу үшін не істеу керек? Сізге 5 хемохим сатып алу керек. Сізде бұған дейін 50 мың бал болған плюс 250 мың PV хемохимге алдыңыз. Ал жеке балдар ешқашан келмейді. Енді сіз агентсіз. Бұдан бізге қандай пайда болады? Енді сол айналымға сіз 3 есе көп ақша аласыз. Мысалы, жұма күні. Сіздің сол жақтармағыңыз 6 хемохим алды, немесе 300 мың бал жинады делік. Және оң жағыңызда да 6 хемохим алды, 300 мың бал жиналды. Яғни сіз жұма күні бинарлық адамды жауып $60 аласыз.
Сіз агент болғаныңыз үшін 20 доллар емес, 60 доллар алас. Сіз бинарлық адамдарды жексенбі күннен басқа барлық күндерде күнде жабуыңызға болады. Яғни сіз әр айда 26 бинарлық адамды жабуыңыз мүмкін. Енді әр дистрибьюторлық деңгейде бинарлық адамдарға қанша ақша алуға болатынын көрелік. Сауда өкілі 560 доллар алуы мүмкін. Агент 1560 доллар. Арнайы агент 3120 доллар. Дилер 6240. Эксклюзивті дистрибьютор 31200 доллар. Қомақты ақша емес пе? Бұл деңгейге жету үшін ұмтылу қажет, структура құру қажет, және көп жұмыс жасау керек. Ең алдымен бірінші үш деңгейге көңіл бөлу қажет. Бинарлық адамға ақша алу атомидағы жалғыз ғана төлемақы емес. Сонымен қатар мастерлік, шеберлік деңгейге де ақша төленеді. Бұл туралы біз келесі видеода сөйлейміз.